Шытырман және тыңшылық оқиғалар, романтикалық драма және өмірден алынған оқиғалар. Бүгінгі бағдарламамыз осы жөнде болмақ. Қазақстан тарихын әлем тарихынан бөліп жаруға болмай. Жүздеген ұсыныс пен жүздеген сұрақ. Біз олардың бір қатарына жауап беруге тырысамыз. Біздің нұсқа Reflection on History. Ай ханшайымы. Мына бір Қытай шкафы болмаса, мұнда оның пайдаланған заттары жоқтың қасы. Үй-жай сүретке, естеліктерге қарап қайта қалпына келтірілді. Төңкерістен кейін үйді түгел бұзып алып кетті. Аудан орталығында тұрған бір үйді мәдениет үйіне, ал көрші Шоқ Қарағай ауылындағы бір үйді поштаға айналдырды. Екі ғимаратта жанып кетті. Бұл өктем ханшайымның ат қонысын қорғап қолдағаны деседі. Жалпы ханшайым жайлы әңгіме көп айтылды. Ол ерекше жан болатын. Бойшаң, сымбатты мүсін, аршыған жұмыртқадай әппақ, ұзын, қалың кірпігі, үлкен қара көздері, қиылған қасы нұрлы жүзінде онан сайын әр беретін. Әдемі қыр мұрны кішкене көтеріңкі. Бәрінен де бұрымдалған шашы керемет болатын. Жылтыраған қап-қара бұрымдары толқын ойнаған шәліге ұқсайтын. Уәлиханның жұбайы Айғаным өте ақылды және өз заманында өте танымал болған. Ана, ол орта жүзге тиесілі аумақта болған саяси оқиғаларға ықпал етті. Которые происходили на территории Среднего Шуза. 30 жыл бойы жұртты басқару аз уақыт емес. Бірінші тарау. Шұбар төсті аққу. Анасының ұлты өзбек еді. Ол дәулетті Сарғалдақ қажының екінші әйелі болады. Сарғалдақ туралыда талай әңгіме айтылды. Ол ғылымның 12 саласын толық меңгеріп, үлкен даңққа ие болған. Сарғалдақ жайында ол адамның тағдырын болжай алады. Құпия сөздермен көктегі шайтандар мен жердегі жындарды ұршықта иіре алады деген аңыз тараған. Сондай-ақ діндар адам болған. Қыздарына паранжа кигізбесе де, бөтен еркектерге олардың жүзіне қарауға рұқсат етпеді. Уәли жасы 60-қа толғанда оған ғашық болды. Сол кезде ханшайымның жасы 16-да тұғын. Кездейсоқ көріп қалып, есі кетті. Айғаным туралы ол пайғамбардың назары түскен жан деседі. Бұған дәлел ретінде Айғанымның тал бойында ерекше белгілер болған айтылады. Мысалы, оның денесінде айрықша қалдар болған. Ата-аналары қызының денесіндегі қалдарды көріп, ерекше қуанған. Айғанымның құпиялары көпке мәлім болды. Сондықтан оны шұбар төсті аққу деп атады. Ол көз ашық әйел болды. Бірнеше тілді меңгерді. Жазу-сызудан хабары болды. Өйткені оның әкесі діншіл еді. Ол медресені бітірді десе де болады. Хан Уәли кейбір даулы мәселелерді шешу үшін Айғанымның әкесінің үйіне келеді. Сол кезде ғашық болып, бой жеткен оның жұбайы атанады. Бірақ бір шарт қойылады. Қыздың жеке резиденцияда тұруы талап етілді. Ғашық болған Уәли бұл талапқа келісті. Осылайша жас ханшайым бірден артықшылықты жағдайға ие болды. Бұл әрине ханның бәйбішесіне ұнамады. Негізі Айғаным тоқал болды, бірақ ол мұны сезінгісі, өмірде де ешкімге бас егісі келмеді. Ол күйге шыққан соң Уәли ханның сүйікті жарын айналды. Когда она вышла замуж, она стала первой женщиной у хана Уәли. Сол кезде күндестік, бәсекелестік пайда болды. Тоқал бірінші болуға ұмтылады. Бұл қызғаныш, жайсыздық тудырды. Бірақ Айғаным осының бәріне шыдады, қарсы тұра білді. Но она все, зная все это, смогла преодолеть. 1805 жылы той өткен соң Айғаным мен Уәли хан Сырымбет тауының етегіне, жас шыбайлардың отанына қоныс аударды. Ханның үлкен әйелдері Көкшетау маңындағы қызылағашта қалды. Екінші тарау. Шындық пен дақпырттың арасы. Айғаным жайлы жағымсыз әңгіме де тарады. Ол жанына жігіттерді текке жинаған жоқ, бірақ ешкім оған күйеуіне құрмет көрсетпеді деп кінәлай алмады.
күйеуінің қазасынан кейін күн сайын тау түсте және кешке жас әйелдерді жинап алып жоқтау айтты. Қаншама дауыстың ішінен айғанымның зарлаған дауысы қаттырақ естіліп жатты. Бір топ әйел марқұммен қоштасу жоқтау әнін бірге орындады. Уәлихан 1819 жылы қайтыс болды. Оның мұрагері үлкен ұлы Ғубайдулла болуы тиіс еді. Бірақ ол жер аударылды. Мұны өгей шеше айғанымның ісі десті. Ол кезде ханшайымның жасы 30 еді. Билікті қолына алған ол билікті ешкіммен бөліскісі келмеді. Ол 30 жылдан астам уақыт бойы ханның орнына ел басқарды. Айғаным ханшайым өмірінің соңына дейін Уәлихановтар әулетінің абыройын ойлады. Уәлиханның мөріне ие болды. Дәстүрге сәйкес мөрді балаларының біріне бермеді. Күшті, өктем, рең басы әдемі. Әрине, бұдан кейін ол жайлы қауесет те көп тарады. Осындай өсектердің бірі. Оны Сәбит Мұқанов жазып алған. Спиранский мен айғаным бірден тіл табысты. Жесір әйел көп қайғыра қойған жоқ. Шындыққа сәйкес келмейтін мұндай қауесеттің тарауына айғаным да себепкер болды. Айғаным Спиранскийге ұнайтын. Спиранский бірінші рет ханшайымның бойынан шығыс әйеліне тән мінез қылықты көрді. Ақылды, айлалы әйелді сүйіп қалды. Михаил Спиранский – реформатор, заң шығарушы. Император Александр біріншінің жақын серіктесі. Ол 1819 жылдан 21 жылға дейін Сібірдің генерал-губернаторы болды. Дәл соның ұсынысымен орта жүзде хан билігі алынып тасталды. Қазақ жері округтарға бөлініп аға сұлтандардың басқаруына берілді. Бірақ өзгерістерге қарамастан айғанымның билеуші мәртебесі сақталды. Бұл жағдай көптің қызғанышын тудырды. Айғаным Абылай ханның балаларының бірі, Кенесары Қасымовтың әкесіне қатысты жағдайдың қалыптасуында үлкен рөл атқарды. Қасым аға сұлтан бола алмай қалып, наразылығын білдіргенде ханшайым қатаң ұстанымынан танбады. Кейін Кенесары Қасымовтың қозғалысына қолдау көрсетпеген үшін айғанымды жазырғандар да болды. Достаточно жесткую позицию. Почему и впоследствии будут где-то обвинять айғаным в том, что она не поддерживала движение Кенесары Касымова. Өз отбасының қамы үшін бірінші болу және дегеніне жету. Айғанымның 9 баласы болды. Олардың ішіндегі ең алғыры Аман Қарағай округының аға сұлтаны Шыңғыс болды. Жігіт 20-ға толғанда ханшайым оны омбыға оқуға жібереді. Бұған Спиранский көмектеседі. Есейіп қалған Шыңғысқа оқу қиынға соғады. Бір рет омбыдан қашып та кетеді. Бірақ анасы айтқанынан қайтпайды. Ол нәзік жаратылғанына қарамастан жауапкершілікті қасқайып көтере білді. Үйде де түзде де билік жүргізуіне, сабырлы болуына, жігерлік танытуына тура келді. Балалар мен немерелерін ер мінезді етіп тәрбиелеуге тырысты. Да, сильный характер, мужество. И передать это детям, внукам. Сәбит Мұқановтың нұсқасы бойынша Шыңғыс айғанымның таңдаған қызына емес басқаға үйленгісі келеді. Сонда ханшайым пышақпен қорқытып, өзін немесе Шыңғысты өлтіретінін айтады. Сөйтіп баласын Шоқанның болашақ анасы Зейнепке үйленуге көндіреді. Шын мәнінде осылай болғанын немесе мұның көркем шығарма екенін ешкім айыра алмайды. Айғаным көркем шығармада баяндалғанындай жаман адам болған емес. Ол ешқашан шу шығарған емес. Ол балдарда билеген, яғни басқадан болатын. Понимаете, вот, то есть совершенно другой образ был у неё. Айтпақшы бал туралы. Жазушы Ильяс Есенберлиннің нұсқасы бойынша ханшайым Александр біріншінің шақыруымен Петербурға барады. Оны патша сарайының лауазымды қызметшісі Василий Перовский қатты ұнатып қалады. Офицерлер сарайға кездейсоқ келіп, көптің назарына іліккен қазақтың сұлу ханшайымының асты үстіне түсіп бәйек болады. Оның 70 жасар күйеуі Уәлихан өзі қатарлы сенаторлармен күндіз-түні орнынан тапжылмай ойын ойнайды. Жас әрі талапты Перовский айғанымға ғашықтық сезімін жеткізеді. Енді міне бұрынғы ақсүйек ханым
ордалардың біріктірілу үшін жанын салып күреседі. Үшінші тарау. Тағдырлардың әміршісі. Туған үйіңнен жерендің, әкеңді ренжіттің, менен шайтан секілді тура қаштың. У нас в спектакле. Осынау қойылымда Айғаны мен Шоқаның кездесуін бейнелейтін көрініс бар. В степи. Омбы музыкалық театрының сахнасында Любаның орманы пьесасы. Тағы бұраңыз. Айғаным енді немересіне ақыл үйрете бастайды. Шоқанның алғашқы махаббаты баяндалады. Бұл ойдан құрастырылған оқиға. Ханшайымның бейнесі де шындыққа сәйкес келмейді. Есесіне көрермендерді баурап алады. Ханшайымды актриса Валентина Шершнева сомдайды. Бұл рөлді сомда оңай емес. Бірнеше сөзбен кейіпкердің мінез құлқын аша білу керек. Қамшыны сілтеу басты бұру арқылы әйелдің со мінезі ашыла түседі. Просто настолько рисуется цельный образ женщины. Әйелдің со мінезі, оны кім түсіне алады? Жан бұлқынысын кім байқай алады? Айғаным музыкаға жақын болды, өлең жазды. Оның поэтикалық қабілеті өзін таныта білетін прагматикалық саясатпен астаса кетті дейді. Ханшайым бүкіл ресейлік бюрократизмге бейімделіп, ел таңбалы қағаздың құдіретін түсінді. Ол қаржы мекемесінен жала қалып тұрды. Өзі мемлекеттік іс деп санайтын шаруамен тобыл немесе омбыға баратын болған. Өтемақы талап етеді. Оның омбыда сенімді шенеунігі болды. Ол актриса сияқты болды. Өктем, мінезді, сымбатта елдің рөлін атқарды. Оның бойында батылдық бар. Мақсатқа ұмтылушылық секілді қасиеттер бар. Ол балаларының және немерелерінің тағдырын өз қалауы бойынша өзгертіп отырды. Айғаным анасының табанды қарсылығына қарамастан Шоқанды кадет корпусына аттандырды. Шоқанды әжесі Торғайым деп атады. Ол ең сүйкімді немересі болған. Шоқан кішкентайынан алғырлығымен, сурет пен әдебиетке жақын өскенімен ерекшеленді. Бұл Шоқан салған сурет. Сырымбет 1822 жылы Айғаным үй-жай құрылысына жер керектігін айтып өтініш жасай. Император өтінішті қанағаттандырып жарлық береді. Жарлықта Уәлиханның жесіріне үй-жай құрылысына және оны ағашпен қоршау үшін 5000 рубль бөлу туралы нұсқау береді. Осылайша Сырымбет тауының етегінде 19-шы ғасырдың бірінші жартысына тиесілі сәулет өнеріне айналған архитектуралық кешен пайда болады. Байбатшаның үйі, мешіт, қонақ үй, монша, диірмен, балаларға музыканы сурет салуды жаратылыстану ғылымын үйретуге арналған 5 бөлмелі мектеп салынады. Қазір биік төбеде Шоқанның есімі таспен қаланып жазылған. Кейбір аңыз бойынша Айғаным немересі туған өлкесін ұмытпау үшін, немересінің туған жерге деген махаббатын онан сайын арттыру үшін кішкентай Шоқанды екінші биік төбеге тастасуға мәжбүрлеген. Ханша Айғаным сыграла огромную роль. Шоқанның дүние танымының қалыптасу тәрбиесінде Айғанымның сіңірген еңбегі зор. Кішкентай Шоқан қазақтың батырлары туралы аңыздарды Айғаным әжесінен естіген. Атақты Абылай бабасы туралы әңгімелерді де әжесі айтып берген. Он слышал рассказы о его знаменитом прадеде хане Абылайы. Айтпақшы кейбір нұсқа бойынша Шоқан Сырымбетті дүниеге келген. Осы жерде мектепке барған әжесінің көп деген қонақтарымен, соның ішінде жоғары шенді меймандармен осы жерде кездескен. Жақсы қасиеттерді немересінің бойына жастайынан сіңірген. Эпилог. Ұрпағының болашағы үшін. 12 пьесаға дейін ойнайтын орган аспабы. Хрусталь салтыншақтар бар, үлкен қола шамбар. Осындай бұралар есікте жіңішке, бірақ жалпақ агромантты жібек перделер. Еденге ташкент және парсы кілемдері төселген. Жиһаздарға жолбарыс, барыс, аю терлер жабылған. Угловая комната это спальня. Бұрыштағы бөлме Шоқанның әжесі Айғанымның жатын бөлмесі. Ол сымбатты мүсінін, ойдың саралығын, өктем іс-әрекетін өмірінің соңына дейін сақтап қалды. Айғаным 70 жасында туған жері Сырымбетте көз жұмды. 1853 жылы намаз оқып жатып жан тапсырған десе,
Бұл уақытта оның сүйікті немересі Шоқан 18 жасты еді. Генерал-губернатордың адъютанты болды. Ханшайым балаларымен немерелерінің болашағын ойлап, қолынан келгеннің бәрін жасады. Ай ханшайыма, Айғаным Уәлиева.